Құрметті көрермендер, бүгін сіздердің назарларыңызға Астана қаласының номер 59 мектеп лицейінде жүзден жүйрік айдарымен ашылғалы отырған талантты оқушыларымызға арналған хабарымызды назарларыңызға ұсынуды жөн көрдік. Алғашқы хабарымыздың беташарын мектебімізде жас ақындардың қатарынан өзінің орнын берік алған, мектеп ішілік қана емес, қала көлемінде аты жас болса да аты мәлім болып келе жатқан Үсен деген оқушымызға микрофонымызды ұсынғалы отырмыз. Қош көрдік, шақырғандарыңызға мында бір рахмет. Жақсы, Үсен. Енді біздің сізге мынандай сауалымыз бар. Жалпыда бүгінгі таңда тіл мәселесі өте өзекті. Біздің білуімізше, біздің ұстаздар тарапынан бағалауымызша, сіз тілге деген өзіңіздің көзқарасыңыз, тілге деген құрметіңіз, тілге деген жанашырлығыңыз ол енді ересек адамдармен бірдей деп айтуға болады. Ал енді бүгінгі таңда өзіңіздің ортаңызда, құрдастарыңызда, мектептің жалпы оқушылардың арасында тілдік ортаңыз қандай? Сіздің көңіліңіз тола ма? Немесе сіз оқып жүрген көркем әдебиет тілімен бүгінгі жастардың арасында қарым-қатынастағы тілдің айырмашылығы бар ма? Немесе ұқсастығы бар ма? Осы жөнінде бір-екі ауыз сөз айтып кетсеңіз. Негізі мына сұрақ орынды болды. Негізі менің ойымша, қазіргі жастардың тілі бұрынғы қазақ хандығынан басталған Керей Жәнібекпен бастасақ, одан бергідегі Алашұлдары, Әлихан, одан бергіде Мұхтар Шаханов аталарымыздың тілімен салыстыруға мүлдем келмейді. Қазіргі жастардың тілдері бұралаңданған, шынымды айтсам. Өзге тілді өзіміздің төрімізде сайрататын кезге келдік, шынымды айтсам. Егер бұл қалпы ары қарай жалғасатын болса, бұл бір елімізге індет болып келуі мүмкін. Сондықтан менің айтарым, қазірден бастап өзіміздің ортамызда қазақ тілін дамыту керекпіз. Менің мысалы жастарға айтарым, қазақ тілін көтерейік, қазақ тілін дамытайық. Тілсіз ел жоқ. Сондықтан айтарым, тілімізді әрқашанда биік ұстайық. Ал жастардың қазіргі айтатын болсақ, тілдерінде өте күрделі мәселе бұл. Жүрген жерінде орысша, өзге тілде өз тілімізде сайрат отқанымыздың басты бірінші сатылардың басталғаны осыдан. Дұрыс айтасыз. Жалпы қазақ тілі қарап отырсақ, ана тіліміз дегенмен, бірақ жаңа сіз айтпақшы, бұрынғы бір алыстан биіктен қараған кезде сазы да сұлу, сырлы да бай, ерекше бір әуезді деп айтуға болады, иә? Қай ақындарды, сіз өлең жазасыз, өлеңіңізді көп сахнадан оқимыз, біз риза боламыз. Енді қай ақынды сіз пір тұтасыз? Жамбыл атамыз айтады ғой, менің пірім Сүйінбай деп. Ал сіздің піріңіз бүгінгі күннің көкжиегінен қарағанда кім деп айтар едіңіз? Сұраққа былай жауап берсем, енді әр адамның өзінің мотивация алатын, немесе өзі ерекше пір тұтатын тұлғасы міндетті түрде болады. Менің пір тұтатын осы ақындық жолында, қазақ әдебиетінің маңында бірақ адам бар. Менің ой санамда. Мен ақындыққа сол кісінің өлеңдерінен шабыт ала отыра келдім. Ол кісі қазақтың ақиық ақыны, мұзбалақ ақыны, поэзияның патшасы десем де қателеспейтін шығармын, Мұқағали Мақатаев атамыз. Себебі ол кісінің өлеңдері жалпыға ортақ қарапайым тілмен түсіндірілген, ерекше шабыт ала білетін, отырғанда арқан, оқығанда арқан қозбай отыра алмайсың. Менің ойымша. Мен мысалы ең алғашқы өлеңдерімнің бастауын сол кісінің поэзиясына қарап, сол кісінің жазған өлеңдерінің стильдеріне қарап өзімнің ақындық шабытымды ала білдім, ақындық шабытымды дарыта білдім деп ойлаймын. Жақсы, тамаша. Шында да Мұқағали біздің атамыз, енді сөз жоқ қой. Талант та, талап та, жүзден жүйрік те, қазақтың тілі де, жаны да, былайша айтқанда. Ал шабыт деген жалпы осы бір құндылық па,
шабыт деген әлде бір ол сіздің түсінігіңізше шабыт ол қай уақытта келеді, қандай уақытта ол адамға рух беретін? Кез келген ақынның ол бір ерекшелігі, ол бір екінің біріне берілмейтін нәрсе деп түсінемін мен өз басым. Ал сіздің пікіріңізше? Негізі менің пірім Мұқағалидың сөзімен бастағалы отырмын. Өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта деп бір өлеңдерінде жырлап кеткен. Енді мысалы композиторды алатын болсақ, ол кісі түнде ұйықтап жатып ойына музыка келсе, соны барып түсіреді, ол міндетті түрде. Ақындарда да сол сияқты. Біз бірақ кез келген бір нәрсеге күйінгенде, немесе бір нәрсеге қуанғанда, немесе шаттанғанда келеді. Менің ең алғашқы өлең жолдарымды бастаған кезім, шабыт алған кезім, ол осы тәуелсіздігіміздің 20 жылдығында пайда болған. Яғни мен өзім Мұқағалидың өлеңдерін оқып отыра, жаңағы айтыс болып жатыр телевизордан, жаңағы айтысты көре отыра шабыт алдым, ашық шындықты айтып отқанда. Міне, шабыт деген ол әр адамға берілмейді. Шабыт болса ол ерекше адамдарда болады. Немесе композиторда, немесе ақында, немесе фантазиясы ашқан біреуде болуы мүмкін. Менің ойымша, шабытты екінің қолының біріне келе бермейді. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Ал осы сіздің осы жас болсаңыз да, бала болсаңыз да, бала ақын десе де, жас ақын десе де, сіз енді қандай қалыпқа келсе де бүгінгі таңда енді болмысыңыз, талантыңыз соған енді келеді, соған келе жатырсыз. Аяқ алысыңыз, сөз орамыңыз, тіл байлағыңыз, енді оған расында да басымызды иеміз, әсіресе сіздің құрдастарыңыз, сіздердің. Енді менің сұрайын дегенім мынандай сұрақ. Жалпы осындай енді тума талант болса да, оның ұшталуы, оның жетілуі, оның көркеюі, гүлдеуі, жарыққа шығуы, оған бір белгілі бір орта керек. Белгілі бір оған бір бап керек. Белгілі бір оған бір ұстаз керек, оған ұстаным керек, оған көзқарас керек. Осы жөнінде не айтар едіңіз? Негізі мынау сұрақ өте орынды сұрақ деп ойлаймын. Мен мысалы сіздің сұрағыңызда қай ортадан шабыт алдыңыз, немесе қай ортада ақындықты дамыттыңыз деп отыр. Қандай ұстазыңыз немесе сізге бағыт берді ма? Өйткені сіз бүгінгі таңда мектеп оқушысыз. Біз сізді айтып мақтанамыз. Мектебімізде осындай талантты оқушылар бар екенін біз үшін ол мақтан, шындығы керек. Мен ұстаз ретінде айтсам, мен солай деп айтар едім. Ал сіз не деп айтар едіңіз? Негізі сіздерге өте үлкен рахмет мынандай құрмет көрсетіп жатқандарыңызға. Ал менің айтарым, ұстазым негізі кез келген адамның түбі ауылда деп ойлаймын. Тамыры дейсіз. Тамыры, иә, түбі ауылда. Негізі мен өлеңні үйреткен Шынберген Сүлейменов дейтін ағамыз бар, қазір өлең жазады. Сол кісі айтады, ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді дейді. Сол ауылда өстім, сол ортада ақындығымның шеңберінің басталуы, яғни түбіні шығуы, тамыры шығуы, және де сол жерде алғыс айтарым Қанат Айтуарұлы дейтін кісі. Ол кісі маған өлеңнің қандай болуын, өлеңнің қай жерінде қандай бір қасиет болу керекенін үйреткен. Сондықтан мен ойлаймын, өлеңімнің бастауы, ортасы осы ауылдан басталды деп. Ауылдың адамдарының арасынан, ауылдың көзқарасынан басталды. Енді келсем, енді ауыл тума бастау. Ауыл біздің әрқайсымыздың шыққан еліміз, жеріміз, кіші отанымыз десе де қателеспейміз, иә. Ауыл дегенде бүйрегі бұрмайтын, жүрегі дүрсілдеп соқпайтын, езуіне еріксіз күлкі үйретін, ерекше бір ыстық жер деп ойлаймын меніңше. Ал енді сіз жалпы осы жас болсаңыз да, жаңа қайталап айтам, жас болсаңыз да сіздің ұлтқа деген рух беретін тіл мәселесіне келгенде, шындықтың сойылын соққанда, менің жалпы байқағаным, сізді ерекше деп айтуға болады. Ал енді тіл мәселесіне келгенде сіз тіпті отыра алмайсыз. Қаншама кездесулер болады мектепте, қаншама іс-шаралар болғанда,
өтіп жатқан кезде мен жай бір көзімнің қырымен бақылаған кезде сөз саптауы дұрыс болмаса, ой орамы келмей жатса, сөздері шолақ болып жаңағыдай бір өзінің ойын жеткізе алмай жатқан кезде сіздің қабағыңыз түйіліп, кәдімгідей орныңыздан тұрып кеткіңіз келіп, сіз сөйтетін кездеріңіз болады. Иә. Рас па? Иә, рас бұл нәрсе негізі. Енді менің бір ішім ашынатыным, яғни бұл қазіргі жастарға. Себебі біздің Құрдастарыма дейсіз ғой. құрдастарыма, замандастарыма біздің тілімізді осынша биікке әкеліп берген сонау Мұхтар Шаханов ағамыз мысалы үкіметте талай мәселелерді көтеріп, тілді биікке шығарған, кешегі тіл дінде өткен Әлихан мен Ахмет Байтұрсын аталарымыздың тілді жойылып кетпесіне бір үлесін қосқан аталарымыздың еңбектеп жүріп жинаған, терлеп жүріп жинаған еңбектерін далаға бір секундта шашып тастағандай болды. Мен соған ашынамын мысалы. Енді тіл жанашыр деген бастау осындайдан алады. Ал тіл осындай бір сөзіңіз ретінде айттыңыз, шабыт дедіңіз, күйінгенде, бір нәрсеге қатты ренжіп қамыққанда сондай кезде келеді дедіңіз. Тіл мәселесі сіздің өзекті мәселеңіз деп мен түсінемін. Өйткені тілге сіз өте көп мән бересіз. Ал тілге арнаған өзіңіздің төл шығармаңыз бар ма? Енді мен енді тілдің жанашыры деп айтып жатсыздар, оған рахмет көп. Енді мен тіл жанашыр болып жүріп, бір тіл туралы өлең шығармасам, ол менің адам ретіндегі қасиетім деп санамаймын. Енді айып етпестер, ұялы телефоннан оқимын, төл шығармам бар. Ақындар өзінің шығармасын жатқа оқи алмайды дейді ғой, сондықтан оқи беріңіз. Енді оған айып етпейсіздер. Жоқ, оның ешқандай айыбы жоқ. Төл туралы шындық. Мұнарда мұнарлы күннен мұң күтіп, бабалар өтті-ау, біздерден биік жыр күтіп, ұлтымнан қалған уызымды әбден ірітті, ұл менен қызға удай бір ащы тіл бітіп, ата бабамыз жаһанданамыз деген жоқ, келбетін сақтап, келмеске кеткен кемел боп, Еуропаның ән күйі десе елеңдеп, анаңның мынау әлдей десе келең боп, не дерсіз анау желігіп жүрген қызғарсыз, не дерсіз мынау намыссыз ұлға ұждансыз, қор көріп өзін өзгенің құлы боп кетер, көркеме ғұмыр бұйырды неге бізге әлсіз. Керемет, тамаша. Шында да рух беретін, адамның намысын қайрайтын, ұйықтап жатқан кейде бір білінбей, көрінбей, көлеңкеде қалып қойған болмысымызға әсер ететін, шында да сіздің өлеңіңіз мен керемет деп айтар едім. Сіздің жасыңызға, сіздің жалпы осындай мектептің қабырғасында жүріп, осындай шығармаға, осындай тақырыптарды толғауыңыз, ол да бір сіздің бір қазақтың ұлтының, қазақ елінің, республикамыздың, елбасының бастамасының ары қарай жалғасы болады. Сіздер шын ұлт жанашыры, кешегі өзіңіз айтып отырған Әлихан, Ахмет, Міржақыптардың ізбасарлары сіз сияқтылардан шығады деген біз үміттеміз. Үсен, сізге шығармашылық табыс тілейміз. Алдағы уақытта енді биік елестерді алқынбай аласыз деп ойлаймыз. Талантыңыз тасқа ұрылмай, талантыңыз өрге өрмелесін дегіміз келеді. Жалпы да жерде жүргеннен кейін жерде қыдыр қолдасын. Аспанға ұшсақ, аспанда айса қолдасын. Суда жүзсек, суда Сүлеймен қолдасын. Рахмет сізге. Рахмет сіздерге де көп. Бүгінгі эфирдегі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.